тұғлық Төмірхан, оныншы бап, сәрсалық сәреген далықта. Мұрадым асыл болмы дейдіп қайғырма, кечілер күндізлерге амылдар тұр. Шейх Сәйді Бостандың. Миладия 1368-лі кәшкіз пәсілі. Бұл қәвіз айлары еді. Күн нағайты сұғық еді. Қар арлаш сым-сым ямғыр еғватады. Қәл-әйі зәфәр қәсәбісінің күзәр базарлары алды қачан тақалған, тар әм әгірік көчілері бошап қалған еді. Мұбада алайда мұхим іш болмыса, еч кімнің ұсық өйдің чыққысы кәлмейді. Көкін түшіп, ер жаған қаранғылық ішігі чөмген еді. Кечінің мәшум қаранғылығы завал вақытта көчігі чыққан әрқандық адамны соғын көрмей тітірәшке мәжбұрлап, көя бұл мәшум қаранғылық ішігі нұрғылыған қиым қаттарларының, намәлім қаранғы көләңгілерінің әмісінің толымы шүбхейлік ішкәлігіне, дарақларының көләңгісідігі төт жаса өңкірді қарайып көрінген дәресілерінің құдды Гөрістандығы қабірлерге оқшап кетеді қалғыны ес қылдырады. Төт көчінің тоқмышыдегі яланғаш шақларыны әдіраппы ейіп тұрған бұл қейрі қарияғаш астыға нәдін кәлгенлігіні білгіл болмайдыған лакаман бір мәзлімі әкелді. О қолыдегі егекке чын ұралған бір балыны мейдісігі мәккен теңіл алған еді. Оның арқысыдың ікіндісі, үшіндісі пайда болды. Қары арлаш еғіватқан ямғыр барған сыры күчейіп, оның садасы соғық вә ашлық азабыдың анысының көксігі чын чаплышып, ана, нан, маңынан берің деп азаплық зарын уатқан еліқ кичек балының еғісіні бесіп түшуатады. Ана, толымы алсыз еді. Қадымқи қасаба болған бұл қал әйі зәфәр шәрі, енді құш тағларының егес даралары астығы жайлашқан кичек шәр болғашқа оңайла қаранғы түшіп кетәді. Лакаман мәзлімәнің кичек балысы, көя түке чықмыған қызыл көш құш балысы дәк тістіріп тұрып, ана нан, нан деп налы қылып ағзыны ачатты. Бұл налы ечірқап кеткен балының еғісі болмастың, бәлкі ғайатлық шамы үчәй деп қалған нимжан балының ақырғы налысы еді. Юрекі тәшвішлік соқуатқан бичара ламакан аны балысыны әркелтіп, өзінің тенінің харарды білән оны ұстышқы тұршатты. Ах! Әгер пәкәт анының мехрі мұхабетінің қарарды балыны соғықтың сақлап қала алса, әчірқап кеткен ғалыдың кеткен балының құрсқыны тойғыза алса ә? Тойықсыз бұл ламакан мәсілімі өзінің құчқыдығы баядын бері нан, ана нан деп иңрап налы қылватқан балысының жеміп қалғалығыны сізді де, үрекіні өртігендік дәрейдіде налы пәрият қылып еғлап кетті. О, іші-ішідің бұғылып, қиқылып, азаплық еғлап өзінің чашларыны үлішқы башылды. Ямғыр арлаш көкіріп чықыватқан сұғық шамал, ұсық өйлердегі бәқтілік адамларының арамыға дәқіл тәріз қылыватқан бұл бәқсізлерінің азаплық недаларыны басмақчы болған дәк барған сірі күчеймекте еді. Топ тұғыра ашу, час көчінің тоқмышыдегі қейрі қарияғаш астыға қал әйі зәфәр қасабысыдегі моғыл ұсталық зәрдар Чағатай мәмлекетінің сабық содігерлі ақсақалы бәйчәкнің балықалық өйінің дәрейісі ұдыл еді. Бұл чағда ұ тәғи етміған еді. Шуңа ұ қарайғаш астыда азаплық еғіла батқан ашу құтын кішінің авасыдың оның өзіге вәттендаш ішкерлігіні тойып қалды да. Әй, қайсынлар бар, чықып қарап еқынлар жу, еғіла батқан құтын әжеп өз үртұқтар қылыды деп патан малайлардың бірсіні бұйырды.
Төвәндән техитла йыгы авазы аңланып торды. Көп үтмәстәлла елкы патан малай кайтып кирди ва хан сахипка мәлум булгай ки йыглап аткан хотын растылла Моғолстанлык бер мусафир мәзлумә икән. Улар ямгырды капты. Кучыгыда яна техи бер кесел балысымы бар икән. Деп патан тылыда сахип аксакалга мәлум кылды. Патан малайның сөзен аңлап, сапык аксакал бәйчек иттик урындан турды да, "Немешке башлап кирмедән уларны?" деп кайгынача пахтлык нимчисини епенчаклыган пети алдырап төвәнге түшүп кетти. "Кырындашларым, силар нәдин келдиңлар?" деп аксакал сап уйгур тилида улардан кеп сорведи, элиқи хутун аркысыга өрүлүп унунга карды. "Сиз Ақсақал бәйтек дәрезеден түшіп атқан чырақ юрғыда немжан балысыны құчақлап тұрған бұл мәзлу мәні бір көріпла өзінің көзіге ішенмей қалды. Көз алдыда балысыны құчақлап тұрған бұл құтын мәрхум Чағатай ғани Тоғлық Төмір ханның іккенде ханышы болған әмір Ақча деген банусы еді. Бірақ Сабық ақсақал өзінің оны тонып қалғалығыны қылч чандырмеді. "Сізлер кім болысызлар? Бұ ерге қачан келдіңізлер?" деп сөреді елі құқытынды. "Біз Қашғардың бұл үртқі чыққан мұсапырларымыз, елді қарақчығы үшірап бүтін бәжіміздің айрылып қалдық," деді елі құқытын иғылап тұрып. Яхшы ниятлик падычыларның ярдымы белән тырышып-тырмышып йөрүп, аран дигәндә бу йортка улышып алдык. "Без бу ярдә һеч кимне тунымайбыз. Кандай кылышыбызны белә алмадык. Үзебезгә бер Аллаһтан, бер силәдән хәйр хаклык тилейбез." Уның җавабын аңлаган аксакал бәйчәкнең уларга ичи агырып, күзләре яшкы тулды. У көз ешіне қолы білін сүртіп әткенден кейін, елікі құтын кішінің қолыдың немжан балысыны қолыға алды да, кәп сөз қылмастың оларыны өйге башлап чықты. Ашлық ә арғылық азабыны тартып, мақтұрдың кетіп, екілішқа аз қалған моғыл ұсталық бұл мұсапырлар, сабық ақсақал бәйтекнің ұсық өйді, ұсық тамақ еп, құрсақларыны тойдырышқандан кейін, оларының солғын чырайларығы қан үйгіршіп, хелі адам сияқығы кіріп келішті. Оларының саламәтліге тұлық әсліғі кәлгенден кейін, бір күні бәйтек малайларға мұсапыр құтын білән өзіні халі қалдырышыны бұйырды. Малайлар чықып кетішкенден кейін, сабық ақсақал мұғылысталық бұл мұсапыр құтынға қарап тызланды. Вә тұйықсыз. "Өрмәтлік бекем әмір Ақча, сілідің бір ішіні сұрашқа ічасет бәргейла," деведі әмір Ақча деп аталған елікі мұсапыр құтын чүчіп орындың тұрып кетті. Вә "Өрмәтлік сайып ақсақал, сіз мені қандақ тонып алдыңыз?" деп оныңдың қайтырып суал сұрды. Мұшы тапта әмір Ақчының қалысы қандақтыр баш айығы йоқ, тәртіпсіз вә бір-бірге қарму-қаршы қиялар түбейледің қалаймы қалышып кетіп атқан болсымы, әмі дарғал өзіні тұтып алды. "Мән, мәрхум хақанымыз Тоғлық Төмірхан жанаби алилерінің мәншүр намысы білән мәмлекетке тәйелленген содыгерлер ақсақалы бәйкек деген кіші болымен," деп өзіні ашқарылды бұл тәзім бәжа келтіріп. "Сілі мәрхум Тоғлық Төмірханның кичік ханышы болған әмір Ақчықының болыдылығы, пекір әйянлары мәрхум Тоғлық Төмірхан білән сілінің той мәрекелерге баштың ақыры қатнашқанын. Мән жәннәт мақам хақанымыздың Тоғлық Төмірхан қаза қылып кетіп ұзақ өтмейла қызметімдің ыстыпа бәрген мән. Өрмәтлік бекем, мән иқында вәттәндә жық пара кәндіцілікләрінің юз бәргәлігедін хабар таптым. Узақы елі әмір қамәрдің тұғлат есен көтіріпті деп аңладым. Бұл рас мұ?
Sahip aqsaqal Bekjeknin sözü tügümey turatdi. Emir aqca özünü zadılı tutup alalmastın, örtünüp yığlap getdi. Emir aqca tatlıq uxlap atqan oğluğa qarap qoyğandan keyin aqsaqal Bekjekke özünün keçürmişlerini bir başdan sözləp berdi. Hürmetlik sahip aqsaqalının merhum ulus beyi Emir Bulacı doğladının Xudaydab dəb oğlu bar ikerliyedin belkim xəvri buls gerek dəb sorudu onundan. Şunda xəvrim bar, Toğluq Tömürxan hayat vaxtıda Emir Bulacı doğladının ulus beylik mertivisini Bəqzada Xudaydabqa cülduca saqqılıb bərgən idi, dedi o Emir Ağçının sözüge cevabın. Həbbəli, Toğluq Tömürxan bilən Emir Qəmərdin doğlat otursudiki genə adavətmü dəlmüş iştin başlanğan. Qandaq dəydilə hürmətlik bəkəm. Emir Bulacı vapat bulğandın kiyin, onun ikinci inisi Emir Qəmərdin doğlat Toğluq Tömürxandın aksının ulus bilik mertivisini özgə cülduca saqqılıb berişini tələb qılğanda, xan onun tələbini rət qılğandıkən. Şunundan tartıp, Emir Qəmərdinin qarı könlüdə Toğluq Tömürxan və onun xanı danığa nisbətən öşməllik uşqını dud ilib tünəb yenişqi başlıqan. Mağara ünhəyərlik topulancı bəqlər müstəqillik nağırsını çilib çıqqanda, xan onlarının üstüyə ilgiri axır bulub, iki tapqır uluqlaşkər başlap berib, bu topulancı bəqlərini yasaq tartıb tincitqan idi. İlyas xan mu sahib qaran xaqan atısının ayat vaxtıda çıqarğan qararığı binaən Mağara ünhəyərini üzül kesil tincitiş üçün üçüncü tapqır Uluq ləşkər başlap verib, isyancılarını sürtü qayqılıb atqan pırsatdan paydılınıb, Emir Qəmərdin doğlat adavət zəncirini cırınıldıb, axırı Kaşıqarda isyan nağırsını çilib çıxdı. Örmətlik bekəm, yakında biz anlığan xəbərlərdən qarğanda Emir Qəmərdin doğlat özünü Çağatay məmlikdinin təxit iqsi edib ilan qıbdımış. Bu rasmı? Менің Тоғлық зады Хызыр Қожыны іліп Бәдәхшанғы мұсапыр болып кечіп чықшым му, дәл ашу туз көр мұнапықның сәвәбідін болған. Чағатай мәмлекетінің тәқт барысы Ильяс Қожы оғлан әмәс меді? Деді сахип Ақсақал Бәкжек тәәджіпліңіп. Пәліт Әмір Қамәрдің доғлат, қанда қылып Чағатай мәмлекетінің тәқт сәлтәнітіне оның қолыдын тартып алады. Bu vaxt sözləb gəlsəm sözümünü üç keç gündüzdümü sözləb tükdəlməymən, dedi Emir Ağca. Şuna mən gəbni paytaxıd daru qəsi Emir Ləşkər Tömür Məlik Bahadır bilən isyanci Emir Qəmərdin otursudu tüzülgən sülhi şərtnamısıdın başlay. Paytaxıd daruğası ordu qurçılarının əmir ləşkiri Tömür Məlik Bahadırının huzurudu ütküzülgən kimeşdən kiyin Şeyhul İslam Mevlana Ərşidin Vəliyullah Əmir Qəmərdin doğlat bilən sülhi ütküzüş üçün isyancılarının keygən buyidiki barqahiqi qarab atlıq yürüb getdi. Bu çağ tün qaranğısı barğansırı qoyuqlışı atqan xubdan vaxtı bulub, asmanda yıldızlar çaxnab getişgən idi. Kəygən dəryasından götürülgən nəmxuş hava dımaqqı uğruladı. Şeyhul İslam Mevlana Ərşidin Vəliyullah özlərinin isyancılarının katibişi Qutbi zaman Emir Qəmərdin doğlat canabları bilən intayin mühim bir iş doğrusu da ciddi görüşməkçi bolub kəlgəlliyini onlarla etibidi, qaravullardan birisi qarar qaqqa xəvər qılğılı kirib getib ayallışmasıdırla qaytib çıxdı və Qutbi zaman canablarının kütüvat qallığını onlarla yetküzüşdü. Onlarını qarargahının şigidi kütüb olgan soğuk çıray xocidar bilen billi kelgen nökerlerini kaldırıp koyup Şeyhul İslam'ni yalğız içkiri üyge başlap kirdi.
Чағатай қаны, Тұғлық Түмірханның чар бұйғы болған кәйген бұйы арамғағы, азыры исиянчыларының барғағыға айландыру өлілінған болып, Шейхул Ислам Мәуланы Аршидын Вәлиулла кірген бұ өй әсілді Тұғлық Түмірханның қабғағы іді. Шейхул Ислам Мәуланы Аршидын Вәлиулла отырғандың кейін қолыны патихаға көтіріп қысқы дуа қылды. Вә Әсілатым зілі вафыл әріз, деді. О, гәпні әгітместін ұдылы қылып. Доғлатлар Чағатай ханыданыға әзәлдің садақатмәлік білін қызмет қылып келген бір қоғым іді. Хала бүгінгі күнгі келгенде, біз әмір жанапларының бұл ханыданға қаршы құрал көтіріп чыққалығыны зады түшін әлмедіқ. İlyas xan janabı aliləri hazırki Çağatay məmləkətinin şərqi xaqanıdır. Şeyhul İslamın sözünü anlat, əmir qəmərədən duğlat, miğidi külüb qoydu və Mən Allah Tağalanın hidayətini cari qıldırış üstədən, ləmiti qartapan malçı Tuğluq Tümür və onun varısı bulmuş Balıxan İlyas qocığı qarşı can qılıb çıqqan mən. Шуңа менің бұл ішім Хақ Аланың шариятіге тамамен ұйғындыр, деді кәскен қылып. Шейхул Ислам орындан қымырлап қойып, «Я Раббім» деп ташылды. Қандақ Шейхул Ислам жанаплары, сілі менің сөзімге әйрен болып отандыла. Әмір жанаплары, әпу қылғайсыз, мен сізнің Аллах Тағаланың хидайетіні жари қылдырыш үстідің деген сөзіңізіне түшенмедім. Сіз бұл ерде хидаят деп немеге ишарат қылмақшысыз? Білмедім ки, сіз мәрхум хан Тұғлық Түмір білен оның варысы Ильяс ханның жари құлдыру ханлығы хидаят әмәс іде демекші ма? Шындақ, 7 елдің бері айық өзілмей давам қылып атқан Мара үнхайыр ұрышлары түпейледін, мәмлекетнің ғазимісі құрып, ахалының елікі үзілді. Пұқраларының мәхшәт розығары ғаны вәйрам болып, оларының ақсарлары зімінні қаплыды. Бұл ұрыш мәмлекетіне аллы қачан емірліш кірдабығы әкіліп қойды. Жанаптыры бұл ақыветіні көрмеділі мұ? Әмір жанаптыры сөзіңізіне тамамен хата деп кеткелі болмыс мұ? Әмі құшынларыңыз мәмлекетінің астанысы болған Алмалық шәріні 40 күндің бері алқыдәк құшывіліп, ахалыны иғыр күнлерге кіріптар қылды. Әлбәтті, Мара үнхайыр ұрышының патырақ ақыр ішіні елғыз сізләмес, біз мұхалаймыз. Шуңа әмді қанда қылып бұл ұрышыны ақырлаштырышының чарысыны ортақ мәсләділшіп тепішті қалды. Әмір қамарыдың дұғылан ішкі емісіғі бір қарып әткендің кейін Мәуланы әршідің вәлі ұлады. Шейхул Ислам жанапларының бұл ішіне әл қылыш тұғырсыда қандақ мапық мәсләді бар кейін? Деп сөріде күліп тұрып. Сіз білән әмір шәмсідің вә әмір шейхідің жанаплары мәукәптіке мұхим әркамларсызлар. Хан алилерінің туз хақыны ақлаш үйсідің болсыму, ікі ұттырдығы гина адаваттеғіні әпу қалымы білән өчіріп ташлаш, ярышы шөліні тұтмақлығыңызлар жайыздыр. Бәс, мүшкіліміздің Алла Таала өз асан қылғай. Деді о, мәмлекетнің Чағатай ұлысының мәмлекеті, Бір хидаят тұғыны тажу тақтын деп әмәс, бәлкі Чағатай мәмлекетіні вәйран қылшқы башылған ашу мәшкүр ұрышыны тізірек ақырлаштыру үшін көтіріп чықтық. Мұдада Ильяс хан бұл ұрышыны растылла ақырлаштыру үшін құқышылса, біз мұ оның білән ярыш құқышылымыз. Әмір жанаплары найты ұрылық сөз қылды, деді Шейхул Ислам Мәуланы әршідің Вәлиулла оның жауабыдың мәмнін болып. Шындақ, Чағатай мәмлекеті құды сіз айтқандай бүтін Чағатай ұлысының мәмлекетідір. Мәуланым, сіз интайын ғұрырлық ә толымы бүйік сөзлеріні қылып атсыз, деді әмір қамарыдың доғлат құйық қашларыны еміріп қойып. Әмі пекірні кәчіргейла, мен бұл сөзлерінің сілінің ағызлардың әмәс, бәлке ашу Ильяс ханның өз ағыздың аңлашыны дәк мұқал айттым.
Onun sözlü mekçi bulup ağzını ümelli avatkallığını körüp, Ömer Qamarıdın doğlat kol silkidi. Sözümünü toluq etip buluşqa ruhsat kılsla Şeyhül İslam canatları. Mən bilmen, Sili Çağatay xanıdanığı bolğan sadaqatlikler ötüp deyildin, şundaq etip atıdırla. Şundaq, Çağatay xanıdanının mehir şapkıdını umtuş tuz korluk buludu. Bırak Sili'den sorap bakay. Cennet makan ağam Ömer Bulacı kaytış kılgandın kiyen ulus birlik mertibisi əsildə mağı talıq buluş gerek idi o. Ama Turluq Tümürxan onu ağzıdan anısının sütü temip durgan küçük bir balının kuluğu tutkuzup koydu. Bunundan Sili'nin haberleri buluş gerek. Şundaq, minin mi haberim ba? Bırak. Ama müş iş bilen biz doğlatlarının bəxtimizin qarı bolğalığını biləmdilər. Aslında Çağatay ulusudaki en çoğu kuşluk 4 kabilenin içi de biz doğlatlarının kalan 3 kabilige hükümüz toluk ötetti. Allah bugüncü, onlar bizden sözümüzü anlamdı. Epsos, çıkan köz ornığı kelmeydi, dedi Mevlana Arşidin Veliyullah. Amir canapları, aldığınızda kargaysız, memleket ve seltanetinin tiniç asayişliğini oylağaysız. Çağatay memleketi hazır ot bilen sunun işçide kaldı, dedi Ömer Qamarıdın doğlat derhal onun sözüge reddiye verip. Turluq Tümürxan ve onun varisi Balıxan İlyas Hoca memleketini veyran buluş girdabığı sorab kirgen aşu mağara ünhayır uruşunu başlap cahillerce devamlaştırmaqda. Onlar bilip koysun ki Çağatay saltanetinin tacini onlarının beşiğe biz doğlatlar kiydirgemiz. Mübada İlyas Xan uruşun dərhal toxtatmaydıgan bolsa, onun beşidin bu tajını elip taşlaşma bizden kolumuzdan həm kilidu. Canabi Ömer Qamarıdın, dedi Şeyhül İslam Mevlana Arşidin, Veliyullah eğir besiqliq bilen. Biz sizden birinci şartınızda koşulumuz. Kur'an kerimde əsilatın zillafu fil əriz, yani Xan padişahlar Allah zimindeki sayıdır deyilgən. Öz padişahının iradisi cimiki erkan akadırlar üçün pärzdir. Mahara ünhayır bəkleri ilgirdin tartıp Çağatay xanlarına baş ikip iştahat qamırını beligi bağlap gelişgen idi. Allah kiyin kiçaklarına kelgende ular təpriqçilik kılışıp Çağatay saltanetine karşı isyan nağırsını aşkarı çilip çıkıştı. Kelin biz İlyas Xanni Mahara Ünhayır uruşunu dərhal toxtutuşqa birlikte kündürəyli. Onun dün ilgiri sizin koşullarınızğa paytaxt mühasırsını dərhal boşduş doğrusu da pərman düşürün. Bu çağda sorun ahılının hiç qaysıdın sada çıxmadı. Ömer Qamarıdın doğlat orundun bir kuzğulup koyduyu, ama lamcım demestin beşini salgan peti puşıldap oldurup getdi. Xanının içi de eğer sükunat döküm sürmekteydi. Bırak bu sükunat ne? Ahri Ömer Qamarıdın özü bızdı. Mağul, biz Şeyhül İslam canapları otturgu koygan şartlarını kubul kılaylı, dedi bu. Bırak sülhi şartnamısıga paytaxıt darugası Ömer Leşker Tümür Məlik Bahadır canapları şahsen özü kol koyup mühürünü baskandın kiyin andın biz paytaxıt muhasırsını boşdup leşkerlerimizini çekindürmüz. Onundan ilgiri muhasırını boşdmayımız. Onun bu sözünü anlap Şeyhül İslam Mevlana Arşidin Veliyullah'nın yürüyü bir dilli ağdı. Ama kılçı çan durmadı. Mən dərhal qaytıp berib, Əmir canablarının bu talibini daruğa canablarına yetküzey, dedi o orundan turutup. Onlar Şeyhül İslam Mevlana Arşidin Veliyullah'ını uzduk qoyğandın kin, xabqaqqı qaytıp kirişdi. Ağızı Ömer Qamarıdın doğlatının Şeyhül İslam qoyğan şartlarga aldırap maqul bolğanlığını düşenmegen Ömer Şemsidin doğlat, ağa, onlar otturuğu koygan şartlarga aldırap maqul davettiniz mi nina? Dap sorudu onandı. Biz şaharını pat'i kılışka tamamen qadır bulup turuqluq, muhasırını boş tüşkü maqul buldunuz. Sizden zadi kandaq bir uyuyunuz bar? Örmetlik inim, bilemsiz,
Paytaxt xalqının Tuğluq Tümirxanda xanı danığı bolğan aqidi ixlasi həddidin ziyadıdır. Dedi Əmir Qanaridin Tuğluq onun qüçüşəndirib. Onun üstüyə Almalıq şəhri Sipil İhadisi intayın müstəkkən bolğan şəhərdir. Anlısan hazır 7 yaşdan 70 yaşqıcı bolğan həmmə çoğun kiçik puhra öz ixtiyarı bilən paytaxt darıqası Əmir Ləşkər Tümür Məlik Bahadırğa pidayı buluşubdu. Demək, padişanın puhrağı bolğan işəmçi, puhranın padişahı bolğan ixlası, etiqadi özara birləşib, İttifaq bolsa bundaq şəhərini yeganə özüge boysunduruş üçün qol uzartıb Murad Qunçusunu üzəlgəliğini biz əzəldən anlab baxmadıq. Öz vaxtıda Çoğunxan üçtümən dəşkər bilən kilibmü Almalıqni pəthi qılalmasdın ahri İsən Boğaxan bilən sülhi tüzüşüb kətkən ikən. Onu zor mu zor qol kürgüzümüyüz deyik. Desək, biz naibdə çox ziyan tartımız. Şuna paytaxt Almalıq şəhərini ucumu tayınıb əməz, bəlki tədbirgi tayınıb tiz pətiyə qiliş gərək. Ağa, siz zadi qandaq tədbir bilən şəhərini pətiyə qılmaqcı? Paytaxt daruğası Əmir Ləşkər Tümür Məlik Bahadır bişidin sıx soğuk ötməyən təcrübəsiz yaş sərkərdə, dedi o sözünü davamlaşdırıb. Biz tədbir bilən onu şəhər qoğqını etişqi məcbur qılalısaqla şəhər pətisi tamamən kapalatki iqib oldu dəb hesablısanlar mı buludu? Örmətlik ağa, o bizdən müdayimiz boyunca şəhər qoğqını etişqi perişqi maqul bular mı? Dəb sorudu Əmir Şeyxidin Tuğluq işənmək. Onlarının təntəklikini körüb Əmir Qanaridin Tuğluq neğidi külüb qoydu və Daya minin Şeyh-i İslam cəmatlarına sülhi şərtnamisigə Əmir Tümür Məlik Bahadır şəxsən özü qol qoyub mövrini basqandın ki, bu şərtnamə andın küşki iyi buludu, biz əmiş uçaqda paytaxtını mühasır qilishini toxtutub, dərhal ləşkər çəkindirmiz digəliyini anladınlar o. Anladıq. Bıraq Tümür Məlik Bahadır bu şərtnamiga qol qoyub, mühür bir sıqa maqul kəlmisizcü. Əxnaq gənclər, o neniş qı maqul kəlməydikən? Biz şəhərgə qılıvatqan ucumlu küçəyətiş arqılıq, o ne maqul qılışqı məcburlaydız? Qalğın ne əmi şücaqdı körüslər? Dana işgənsiz, ağa, həqiqətən dana işgənsiz, deyişdi ular qayıl buluşub. Кейінгі ішлерінің тарақияты құды пәліт әмір қанарыдың доғладының дегені дәк болып чықты. Деді бұл вәқаларының ұжыр-бұжырыдың қабардар болған әмір ағча сөзіні давамлаштыр. Ильяс ханның тағысы, пайтақыт даруғасы вә орды құрчыларының әмір ләшкірі Тумір Мәлік Бахадыр бұл елгер қейрі пәләкнің мәккарлығыны тих көрмеген, замана ұчақларының ұсық соқуқлығыны бешідін өткізмеген тәжірбісіз сәркерді болғашқа Шейхул Ислам Мәуланы әршідін Вәлиулла жанаптары әкелген ашу бір варақ қағазге пүтілген сүлхи шәртнамысыны көріпла мері беріні ойлашмастын есиянчыларының кейген бойы барғағығы беріп шәртнамеге қол қойып мүхір басмақчы болды. Бірақ мүхір дарияллық тайшы әмір жанаптарының есиянчылар барғағығы берішіне зады лазым тапмады. Вә сүлхи шәртнамысыға мүхір басыдыған орынны шәхәр қоғының алдыдығы мейданғы өткешіне тәләп қылды. Мәуланы әршідін Вәлиулла бұл ішіні кеніш үшін әмір қамәрідін доғлатының кейген бойы барғағыға яны бір қытым барды вә онча ғаяллашмастылла оның әмір Тумір Мәлік Бахадырғы язған бір варақ мәктіпіні іліп қайтып кәді. Бұл мәктіпті әмір қамәрідін доғлат мұндақтап язған еді. Құласа қалам шуке, біз пайтақт қолқының алдыға, пақат Ильяс хан жанаби алилеріні әжір мүшақты көп, әмі төкпі нәтетісі болмаған мағара үнхайер үрішіні тоқтытып, ләшкер чекіндірішке дәвәт қып келдіғ. Бізнің ұныңдың башқа ешқандақ мәқстіміз йоқ. Біз доғлатлар әзәлдің Чағатай салтанетіге садық болып келгенміз.
хан алилерни Чагатай элинің, Чагатай салтанатының амаллықыны ва пухраның, розғарының тимич асайышлығыны көзлеп болсыму, бу нашкүр уруштың чекініп чықышқа, дават қылышқа, сіз кем даруға жанапларының му, бізгі оқшаш пікірді ішкәлікеңізге тамамен ішініміз. Сүлхи шартнамысыға қол қойып, мүхір бесеш пайдысыға, азырға, төкпісі, мәңгүйге талық. Мәсіліде интайын чоң болған бүйік іш болғанлықтың біз даруға жанапларыны кейген бойы қарағайымызғы келішге яны бір қытым тәкіліп қылымыз. Мұбада даруға жанаплары қадам тәшіріп қылышыны лайық көрмісе, ұшпу шартнамыға дархал күштін қалдырылсын. Біз мұ шәрге ұмым үзлік ұжым башлаймыз. Гәп дәссалам. Сөзлер мұшы ерге келгенде әмір ақча бешіні чайқап, қойып ұлық кичік тінді да сөзіні ені давамлаштырды. Ұлықлар құш еңіліп торғы түшіду, адам еңіліп қолға деп бекар етмаған екен. Шейтан лаин білән елі мекерді савағдаш, чары тәдбірді кәсіпташ, дүшменіге қарыштырушта найран вазлығы бір-бірдің пәрақылынып кетмейдіған, қысмет юлтузлары пәләкінің бір-бір жүгеден чыққан вә, бәхіт тәләйлері бара варлікті бір жайдың орын тұтқан, ләнәткәрді әмір қамарыдың доғлат деген бұл қызыл көз қаззапның шерін сухан сөзге ішініп кеткен әмір төмір, Малик Бахадыр яллық тайши жанапларының иғлап тұрып тосқыныға унымастын 20 нөкеріні еліп, кейген бойы баргахығы қарап, кечеліп елгі чықты. Олар баргахның алдығы етіп келгенде, Аллы қачан чақса алдығы чықып оны күтіп тұрышқан, Әмір қамарыдың доғлат білен оның енелері, Әмір шемсідің доғлат вә Әмір шейхідің доғлатлар алдырап келішіп түмір мәлік Бахадырны аттың көтіріп түшті вә қолтығыдың елеп, баға барғағының ішіге әкіріп, оның білен құчақлышып көрішті. Нөкерлеріні талады қалдырып, оны тұғлық түмір хан хайат вақтады тұрған хабгаққа башлап кірді. Олар бұл өйді сүлхи шартнамысыны имзалышып, мүхір бесішқандын кейін қатты бәзмі зияпат өткізіп, оны күті алды. Дәл мүші чағда қабғақның ішіге алдын мүхтіріп қойылған құраллық ясауылар тәрәп-тәрәптің дәуіріп келішіп, төмір мәлік Бахадырыны тұтып, ерге еқытқандын кейін пұт қолыны чәмбәрчес қылып бағлап ташылды. Олар бұл үшіне шындақ пинхан қылышты ке, бұндақ болғалығыны еч кіші көрмеді. Андын олар ене әмір түмір мәлік Бахадырының талады ке, 20 нәпір нөкерме өйге башлап кіріп, дархал қоралсызландырылғандын кейін, кеймені салдыру өліп, пұтқолырыны бағлап, медірлей алмас қылып ташылды. Пәліт әмір қамарыдың доғлат пайтақыт дару ғасы орды құрчыларының әмір ләшкірі төмір мәлікнің намыда, мән әмір қамарыдың доғлат жанаплары вә пайтақытны мұхасыр қылып тұрған ләшкәріні чекіндіріш жақыда тәпсілі мұзакір ләшмекте. Алла халса әт қайтымен деп налы пүттіріп, Төмір мәлік Бахадырының әмір ләшкәрлік мүхіріні үстігі басқандын кейін, бұл намаға өз қолы білен имза қойып мүхір басқан сүлхи шартнамысы қойшып, білі чапар мәндің ордыдікілерге әвәді бәтті. Әй-әй, дәп ташылды сахип ақсақал бәкчек, әмір ағжының сөзлеріні аңлап, чедап тұр алмай. Бұның дейін инсан ғырухи, адами зияндашларының, елі мекерлерінің қанчылық ауылығыны тауы ашқылыш керек. Өрмәтіл бекен, оның дейін кейін қандақ болды. Пәліт әмір қанарыдың доғлат бұл ішларыны қылып болғандын кейін, деді әмір ағжа сөзіні давамлаштырып. Түн қаранғылығыдың пайдылынып, пайтақтыны мұхасыр қылып тұрған ләшкәріні кейген дарвасы қоқының әтрапығы өткеп келіп, мүхтіріп қойды. Ол кечейче әмі таярлықны ішіліп бүткіз болғандын кейін, әдісі әттігенде төмір мәлік Бахадырының тіліні рәхімсізлерче кесіп ташлап, бағлағлық қолының үстідікі кейінлеріні кейдіргендін кейін, атқы мендіріп, пүт қолыны атның үстіге арғамчы білен теніп, медірлей алмас қылып ташылды. Өзінің ләшкәрлерінің
арыстын, оның нөкерлерге оқшып кетедіған 20 кішіні талы біліп, елікі нөкерлерінің кеміні оларғы кейдіріп, төмір мәлікнің нөкерлері қияпты деясап, әмінің алдыды маңғызды. Олар пайтақыт сепілінің кәйіні дәрғасы қолғы алдығы кәлгенде қолғықчыларға. Дәрғазыны дәрхал ічінлар, даруға жанаптары етіп кәлді, деп бақырды. Қолғықчылар оларыны көріп, даруға жанаптары қиыны деп сорғыды олар. Көзіңлар көр болдың осыларының, ау келуатқан кіші даруға жанаптары болмай кем болады, деп оларға қақыр қылышды. Қолықчылары ерақта атлық келуатқан кішінің растылла пайтақыт даруғасы орды құрчыларының әмірләшкірі төмір мәлік бахадыр ішкәлігіні көріп, нері берісіні ойлап олдырмайла дәрхал тоқты көрікні түшірді. Дәл мүші чағда елікі нөкерлер ұшқой түшіп, чапқын қылып келген беті, даңдап тұрып қылышқан қолықчыларының әмісіні қылышлап ташлап, шәһәр қолықыны игелі білішті. Андын әмір қамарыдын доғлатқа бәлгі бервәтті. Сепіл қолқының елін ғалығыны аңлыған әмір қамарыдын доғлат бір қол шілтіведі, өшірініп тұрышқан есіянчы ләшкәрлер вақыршып, чоқан селішқан петі, өжім қылып келешіп, аңғырқай ічіғылық тұрған қолық арқылық шәәрге құдды түріліп келген дәхшәтлік сәлсүйдек есіп кірді. Әмір қамарыдың хан ордысыны қатма-қат құршу алғандың кейін шәһәрді үш күн қатлы ан үргізді. Хан ордысыны қоғдап тұрған құрчыларының саны көп болмысы мұң, әмі олар Бәйт-Валиха Ханыш Самуран бебенің башылығыда ордыны бәш кеч күндіз кече бәтірләч қоғдап есіянчыларға зор талапат еткізішді. Бірақ күч сіліш түрмісі да асманцымен парық болған ордыны қоқташ жеңіда орды құрчыларының хәмісі бағадырларча жәңқіліп пүтілләй халат болғандың кейін хан ордысы ақыры есіянчыларының құлығы түшіп кетті. Шу күндіке қанлық жаңның дәхшәтлік мәнзірсі еліғіча менің көз алдымдың кетмейді. Өрмәтлік бекем. Бұл қанлық еғіліқ арыстын сіз тұғылық сада Қызыр Қоча оғыланы қандақ құтылдырып шықтыңыз? Әмір Ағча пиал кечайдың бір отлам ұтылып алғандың кейін мұндақты дей. Аны балы ікіміз шу күндіге ашу дәхшәтлік қанлық еғіліқ арысыдың ханеке айым Замуран бебінің ярдымы білән аман есен құтылып шықтық. Тұғылық Түмірхан Абдувәли Әли 10-нче бап сәрсанлык саргандалыкта 251-нче баттан башланды. Әмір Қамарадын доғлатның ләшкәрләре нұрғын талапат беріш хисабыга 5-нче күне кештә хан ордысыны аран тартып алды. У дәрхал һәрәмне куршашкы буйрык берди. Ханеке Замуран бебей әрәм ішігеден бесіп кіріп атқан құраллық ләшкәрләріні көріп, палакет еқылашқалығыға көзі етті. Әмір Қамарыдың доғлат әрәм ішігі алдыда қылычының сепіні тұтып, ғалыпларча көрәңләп тұратты. Оның еніда сыпақлар худди кірпінің тікінедек зіч сәп тартып, қылышларыны яланашлыған алда вақыршып тұршатты. Хабгахның дәрісідің оларыны көріп тұрған ханеке айым Замуран бебенің рәңгі рухсары татырып кетті де, тоғлық сада Хызыр Қожыны көтіріп тұрған ікінші әрәмдігі әмір Ақчыға өріліп қарды вән астағына. Тоғлық сада Хызыр оғларыны еліп тез қач, деп пичерілді. Өзіңләрні құтқызыңла. Біз нәгімі қачалаймыз, қолымызды немі келеді бізнің, деді әмір Ақча. Мұшы тапта оның қорқып, жені шығып кетейлі деп қалған еді. Неміге аңылқып тұрсан? Балының женіні құтқыз. О, Хақан мұраббіміз тоғлық төмірдің қалған бірдің бір нәміне. Әжел шевірғіне сахип қаран Хақан мұраббіміздің вүжіт көчтіне аваға ұшырды. Аятлық нәзмісіне маматлық мәрсиясыға ұлыды. Деп
qahir qildi xanish uningga. Ey xanish ayim, bu yerdan qandoq qilib sog'salamat boshni ochib ketgil bo'ldi? Dedi Emir Aqcha yig'lab turib. Biroq u xanish ayimning odatdan tashqari temkin holatini ko'rgandan keyin ko'ngli taskin tepib o'rniga tushdi. Hozir harom butunlay qurshib olingan. Bu yerdan qanot yasabmi uchib chiqib ketgil bo'lmas? Uduqma, o'zingni besib ol. Dep xanish ayim uning tasalli berdi. Andin kinesaklarga buyurup, Emir Aqchining xanishlik kiyimini saldırıp etkendim kiyin, konu nimkeş kiyimlerini kiydirip, uni adette haremge orqa eşikten kirip çıkıp durduğun sütçi didek hutunun kıyapıda da yasandırdı. Andın uxlab atqan toğluq zada Xızır Xoca oğlanı boş soğularının birisinin içige silip ağzını bekitti hem de bu soğunu Emir Ağcının üçüncüsüge arttı da mana emdi sütçü xotunğa oxşudun. Soğunu yüdigen bitince haremnin arq şigeden çıkıp uduqmastan aldıngı qarap mene ver. Esinde bolsun ki herges uduqma. Özünü dadıl tutup iki yanında karmay mini ver. Mubada sen kolgu düşüp kalgıdak bolsan, toğluk sada Xızır Xoca oğlan herges aman kalmaydı. Emir Qamarıdın doğlatının neydi hemimizge ayan. O toğluk Tümürhan xanı dandikilerinin uruqını kurt üretmeyece herges boldı kılmaydı. Siler ordudan sağ salamet çıkıp olgandım kiyin udul Doğlat Ulusbeyi Emir Xudaydatının qasırgı berinler. O toğluk sadı bilen sana hami boludu. Onundan kalğını perverdigarğı tapşurdum. Dedi de köz yeşinik onunğı körsetmeslik üçün derhal beşini burap yeniği qarap turup aldı. Sütçü xotullardak yasangan Emir Aqca üçüncüsüge soğunu yüdügenice haremnin arqa eşigige qarap yügirdi. Ve sancaq sancaq turuşkan qurallıq sipahlarının arısıdan sağ salamet ötüp ketti. O çoğun koçığı çıkıp alğandım kiyin udul ulus bege Emir Xudaydatının qasırge qarap iştik yürüp ketti. Әдісі әмір қамәрідің доғылатының көңлі бір нәрсіні тойғандак болды да, дәрхал яса оларыны әвәтіп, әрәмні тінтті. Әмі тоғлық Төмір ханның ікінші кичік ханышы әмір Ақчы білен оғлы Xızır Xoca оғлан еч ерді көрінбіді. Әмір қамәрідің доғылат дәрхал орды қовықчылардың сүрішті қылып еді, түнігін кеште өшінісігі соғы үйді олған бір сүтчі құтынның әрімнің арқы ішігіден чықып кеткелігі оныңғы мәлім болынды. Бұ қабарны аңлап, Әмір қамәрідің доғылатының көзіге еуруқ дүния қаранғы болды. Егіні лұқмыз құн, ішкіні оғы зәхір болды. Оғы атчығыдан сақылын үліп, Әмді менің ішім түгешді, әмді маңа өлім шіп қап келеді, деп көп надамат жайды. Келедін ғыза өтмеді. Ұлыс беге әмірі Құдайдат жанаплары қолымызғы пұл пичек беріп, адам құшқандан кейін бізіне қашығарғы елғы селіп қойды, деді әмірі Ақжа сөзінің ақырда. Бірақ біз өзіміздің вәтінімізді мұ тәқипке ұшырап ұзақ тұрышқы петін алмадық. Атам көрмеген, анам көрмеген жабаларыны тартып, ақыры санжу үйілі арқылық бешімізіні іліп, мұсапыр болып, Бәдәқшан мәхәсәсіге қарап үйілгі чықтық. Раса үш ай үйіл үйіріп, Бәдәқшан тәвәсіге аз қылғанда, алдымыздығы құйық дарақлықының арысыдан чаң тозан көтірілді. Әмі яқыны бұғынақ манан қаплап кетті. Бұл пейшін вақты еді. Қарсақ әлік 60-ші атлық адам атлырыны чаптырып біз тірәпкі қарап келедіпті. Олар юзлерге неқап тартып елішқан болып, құдды чіл бөрілердек вәхемілік еді. Олар әсілді үл тосқычы қарақчы басмычылар екен. Бізнің адымымыздың аз шекерлігіні вән төгілерге артылған малларымызды көріп, біз тәрәпке ат селіп келішті.
biz ima işaret bilen özümüzning Badakhshanning paytaxti Qal'ayi Zafar qadasiga qarab ketib otgan Kashg'arlik suvdigarlar ikkanligimizni aytib, ulardan bizga ziyon zahmat yetkazmaslikni tilab yelindik. Bosmachilar, biz Badakhshan sultoniga qarmaymiz, ham uning tavasigiga kirmaymiz deb hujumga o'tishdi. Әмір Құдайдап тәрбідің бізні қоғдап меңішкі берілген қорықчыларының бір қысмей ашу басымчылар білен болған соқышты өлді. Яны бір қысмей қечіп кетішді. Мән тұғылық зады қызыр қожы оғылан білен ікі дедекімні еліп басымчыларының қолыдың аран-аран дегендек қечіп құтылдық. Pul pichak va bar yo'q taalluqatlarimizning hammasini bosmichilar o'lji elib ketishdi. Biz bir kun to'qib bir kun osh degidek Qal'ayi Zafar shahriga aron kelib oldik. Musafirchilik, charchiganlik, ochlik, xo'rlik bizni bek yomon ezib tashladi. Zamonimizning beshimizga solgan bu kulpitiga nima deyish kerak? O'z vaqtida aziz edik. Mana endi har zabun bo'ldik. Amir Oqcha so'zini tugtib, yurakni azgidek dat faryod silib yig'lab ketdi. Ikki kundan beri uning so'zlab berganlarini anglab, sohib oqsoqol Bekchakning yurak bag'ri kavob bo'ldi. "Bekam, sabr qilg'aysiz," dedi u Amir Oqchaga tasalli berib. Bu tətür pələk cəpa müşəqqət dəriyasını dolqullasa, xuda saxılğay ki, hər qanç qılğan bilənmü, tutuvalsa, nicatlıq sahilğa çıqvalğıdək birər xəşəkmi tipilməydü. Şuna səvir qılmaq lazım, səvir. Biz Kaşğərdə yöşürünüb yürgən çağlarda, dedi Əmir Ağca, köz yeşini kümlükinin yanları bilən irtib turub. Әмір Қамәрдің доғлат, Мұрәббім Тұғлық Түмірхандың, Ханиданыдың, Ильяс Хан башлық 18 кішіні шахадетлікке еткізіпті деп аңладық. Аны балышкіміз ұлыс беге Әмір Құдайдатының қасырда, панақылынып тұрған ашу күнлерді Әмір Қамәрдің доғлат деген хұн хорның қолыда Қатлы қылынғандын көрі, өзімізні өлтіріп, вапас қалмаған бұл пани алымдың бірақлы құтылайлы деп мұ ойладым. Әмі Әмір Құдайдат жанапларының анысы бұл нетімні біліп қіліп, мені тосты вә өлмек асан, яшаш қиын, чын инсан еңік яшайдығанғы тұғылған әмәс деп тәсәлі берді. Мен оныңдың қандақ яшаш керек деп сорғынымда, о маңа аятқы болған үміт ішенч білән яшаш керек деп жауап берді. Вә тұғылық сады қызыр қожы оғыланны көрістіп, шәқсаяния мәңлік қатынның бәк фали қазам оран бебеге етқан мұны сөзі білән нәсет қылып деді ке, өрметлік бекем, сіз бұ оғыланны бұ дүнияға немі үшін апирет қылдыңыз? Оның бі пәкәт үміт ата қылыш үшін мұ? Яғы болмыса оның құлыға еп-еңі бір дүнияны мәрхум мұраббіңіз Тұғлық Түмірханның тәхіт сәлтәнітіне тұтқызыш үшін мұ? Әр қандық бір ұлық ана өзінің бағырыны еріп түшкен пәрзәндіге еп-еңі дүнияны берешіні қалайды. Сіз жөбекем, сіз қалымам, сіз пәрзәнд атының ұлық ішіне дәуімнаштырғычы варысы дұр. Мұбада аны болғычы кіші өз пәрзәндіге еңі бір дүнияны яртып берәлмісі, о жағда ұндақ анының өз пәрзәндігі болған мехірінің, инәкнің өз музығы болған мехірдің немі пәрқі болсын? Дәп, мені маматлық елудің аятлық елуға қайтырып кәлді. Әмір Ақча бір бәс сүкіт қылып тұрғандың кейін сөзіні тавамлаштырды. Данышмәлләр, ечбір ғамкілік вә өз вәттіндің айрылған ғейріпларының ғимадың қаттықырақ, ямарақ болмайды деп яқшы етқан. Олар ене, ечбір мұсибәт яқшылардың айрылып қалғандығы мұсибәттек еғірі болмайды деген. Біз вәттінді сәрсан болып үргенде, бешімізгі келген бұл бәқсізліклеріні еч кішіге біліндірмеген вәттін маған.
күн түн бойынша чоқ дәсеп ұлтырғандек ғам ішіде яшап келген едік. Ала бүгін күнде ят бір әлге сәргендан болып чықып, сәрсаллықта вәтендішіміз мүхтерам ақсақал жанапларының ұлтпаты вә ғам хорлығығы ершіп, өзімізні емек ес қылмақтымыз. Ақсақал Бәкжек оның сөзіні аңлап, мәрхум Тұғлық Түмірханны вә оның әмір қамәрідің дұғылатының қолыда шахадетлік шарабыны ішішке мәжбур болған әхлі бәйтіні чоңқұр қайғы әсірет вә құйық мехрі мұхаббат білән ятылды. Бәндә ешқачан Алланың өкмітін вә тәғдір қысматының елікетін қечіп құтыла алған әмәс. Әр қандақ жан егісей Алланың ұзынсыз жан тәсәттік қыла алған, әм пешаны қысметіге езілғандың артық мұ яши алған әмәс. Шуңа қазайы қадарге разы болмақтың башқы чар йоқ. Азыр мен герче өзгілер юртыда мұсапыр болып тұрватқан болсам мұ, әмма мәрхум сахип қыран хақанымыз Тұғлық Түмірханның шапайдының шарапты білен азырғыча тұқ ән беғам яшап кептімен. Өрметлік бекем, сіз өзіңіздің тірекчілік ғеме білен пекір, мұсапыр вә сұнық ділі есқылмақтысыз. Сізлер вәтәнді сәрсан болып жүргенде, әмір Құдайдаттың бөлек әр қандық бір кіші мұ, әмір қамәрідің дұғылатының тәқибідің қорқып, сілерге амилік қылышқы петін алмапты. Менің деке бұл байлық дөлет, бәхіт саадет, ашу жәннет мақан Тұғлық Түмірханның шарапты да маңын есіп болған. Ала бүгін мен оның бұл яқшылықларға сізлерге амилік қылыш арқылық жауап қайтырмысам, оның тұз сәкіне ақылмыған болмамды мен. Азыр қылар мені тұз көр вә мұнаппық деп тіліса, кейін кілер мені дозықи деп тілімас мұ? Сахип ақсақал сәл деміне еліп сөзіне давамлаштырды. Өрметлік бекем. Көңіңізіне тоқтұтқайсыз, көңімізнің вә үйімізнің төрі сізлерінің, бесатымыздығы бар еқіміз әм сізлерінің. Шуңа менің үйімді өзіңізлеріні әргесімі ғеріп құрва мұсапыр ес қылмығайсызлер. Рәхмет, өрметлік ақсақал, деді әмір ақча орындың тұрып тәзім қылып. Сізнің бұл мехір шапқытыңызны біз мәңгі ұнатмаймыз. Нәзім, мейві пәрмәй қалар мұдап күчдім, әнсірәйді тіккен диққан иқтимал, ұруқ чашмай алалмайсан хаманны, тәмәгерлер қылар хаман, хам хиял. Мейвісіне ейді күчет тіккенлер, хаман алар чоқым ұруқ әккенлер. Шайық Сәйді Бостанедің. Үшінші қысым ақырлашты.